Қазақстанға мемлекеттік сапармен келген Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинді Ақорда резиденциясында салтанатпен қарсы алу рәсімі өтті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Си Цзиньпиннің кортежін өзі күтіп алды. Мәртебелі мейманның құрметіне әуе қорғанысы күштерінің ұшақтары Қытай туымен түстес қызыл-сары жолағы қалдырып ұшып өтті. Бұдан кейін Қасым Жомарт Тоқаев пен Си Цзиньпиннен бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырып, екі елдің әнұрандары орындалды. Салтанатты рәсімнен кейін мемлекеттер басшылары келіссөз залына барды. Жаңа келіп түскен ақпарат, тараптар шағын құрамда келіссөз жүргізді. Президент шақыруын қабыл алып, елімізге мемлекеттік сапармен келген үшін Си Цзиньпинге ризашылығын білдірді.